Облыста 5-9 қаңтар аралығында өткізілген қауіпсіз жол акциясы аяқталды. Жедел алдын алу шарасы қоғам дертіне айналған жол көлік оқиғаларын алдын алып жүргізушілердің жауапкершілігін арттыруға бағытталған. Жыл басынан бері 10 күнде өңірде тіркелген 9 жол апатынан 4 адам көз жұмса, 13 түрлі дене жарақатын алған. Жол сақшылары қауіпсіз жол акциясы барысында жолаушы тасымалдаушы қоғамдық көліктерді жіті тексеріп, жол жүру ережесін бұзған жүргізушілерге шара қолданған. Сала мамандары мұндай шаралардың көлік оқиғаларына тосқауыл болуға септігі тиетініне сенімді. Жедел алдын алу шарасы кезінде жергілікті полиция қызметкерлері 1196 жол ережесін бұзушылықты анықтапты. Олардың дені жылдамдықты асырған, қауіпсіздік белдігін тақпаған, көлікті мас күйінде жүргізген азаматтар. Қауіпсіз жол жедел алдын алу шарасы өткізілді. Жергілікті полиция қызметкерлерімен 1196 жол ережесін бұзу фактісі анықталды. Жылдамдықты асырған үшін әкімшілік жауапкершілікке 120 жүргізуші тартылды. 38 жүргізуші алкогольдік ішімдік ішіп, рөлге отырған үшін ұсталды. Жыл басынан бері облыс аумағында 9 жол көлік оқиғасы тіркелді. Нәтижесінде 13 адам әртүрлі жарақат алып, 4 адам қаза болды.